Алматыда көктөбенің бөктері екі күн бойы от қоранды. Жалын шарпыған аумақ көлемі де ұлғайды. Жалпы алауды ауыздықтауға ондаған техникамен қатар тікұшақ жұмылдырылды. Өрт сөндірілгенмен бір адам қаза тапты. Кешелі бері көктөбенің басын көк түтін тұмшалады. Тілсіз жаумен күресті үздіксіз жүргізген өрт сөндірушілер мен төтеншіліктер оқыс оқиғаға әрдайым дайын екендіктерін танытып, табиғи апатқа тосқауыл қойды. Таудағы іс-қимыл қиынға соққан соң өртті сөндіруге тікұшақтар әуеге көтерілді. Жалын шарпыған аумақты құтқару әрекеті 5 сағаттан артық уақытқа созылды. Бірақ бір жерде өшкен өрт келесі бір жерде қайта лаулады. Кешкі сағат 20:15-те өрт сөндірушілер көктөбеге қайта көтерілді. Сағат түнгі 12-де өрт толығымен сөндірілді. Төменде тұратын жеке меншік тұрғын үйлерге шыққандай қазіргі кезде қауіп жоқ, өрт толығымен сөндірілді. Жалпы жалын шарпыған жер аумағы 10 гектардан асады. Кеше өрт болған жерде адам мәйіті табылды. Қатты күйгендіктен оның түр тұлғасын анықтау мүмкін емес. Ол адамның жеке басын анықтау үшін қазіргі таңда генетикалық және геномдық сараптамалар тағайындалды. Негізі арнайы құрылған тергеу тобының қызметкерлері барлық болжамдарды жоққа шығармайды. Оның ішінде криминалдық тұрғыда болуы мүмкін деген болжамды міндетті түрде есепке алынады және жіті тексерілетін болады. Ал бүгін түстен кейін тауда қайта тұтанған өрт көп ұзамай сөндірілді. Қалалық төтенше жағдай департаментінің өкілдері оқиғаның себеп салдарын сараптап анықтауда. Алмас Садуақас, Мұхит Құдықбаев, қорытынды жаңалықтар.